кеш жарық өзіңізді таныстырып кетсеңіз. Мен Дәулетхан Олиханұлы. Қай жақтансыз? Түркістан қаласы, туған жерім Түркістан қаласы. Өзім қазір Алматыда тұрып отырмын. Негізі ата жолына қалай келдіңіз, айтып кетсеңіз? 2014 жылдан бастап, май айынан бастап ауырдым. Содан бір-екі айдан кейін әкем қайтыс болды. Сонда жәндегі білушілердің айтуы бойынша менің ауыртпалығымды алып кетті дейін оға. 2016 жылы сол январ айы, январдың 20-сынан бастап сол ағананың ордасында бастадық емді. Содан емделіп келатырмыз. Жылына бір рет жәндегі әулие аралаймыз, құрбандық шалу. Өзіңізге ем түсіп жатыр ма, қалай сезінесіз? Иә, бұрынғыдан жақсымын, бұрынғыдан жеңілмін. Бұрынға қарағанда қазір жақсы өзгерістер бар. Бір екі айдай болды, сол YouTube-тен тоқ берген ағаны сізді тыңдап жүрмін. Осы ата-баба жолы рухани тәлім-тәрбие туралы тыңдап жүрміз. Әруақ, жетата, жаңағы шариғат бойынша киіну, оның бәрі жаңағы діннің ілімі. Ілімі ол ілім үлкен ғылым екен, оны тыңдап отырып қарасақ. Сол Тоқберген ағаның жаңағы айтуы, жаңағы уағыздауы өте орынды, өте дұрыс деп біз өзіміз ойлаймыз. Сол кісінің айтқандарын бәрін ұғу керек, түсіну керек, істеу керек. Сонда рухани дамимыз, күшейеміз, бойымыздағы жын-жыбырлардың бәрі тазаланып, таза мұсылман, бойымыз таза мұсылман боламыз. Бұрынғыдай емес, қазір екі адамның басы піспейді. Неге? Сол осының өзі дәлел. Жын-жыбырлар бойымызға кіріп алып, бір-бірімізді ұрыс тұрады. Жәндегі іштарлық, көрамастық, өсек, өтірік. Осының бәрі солардың жаман тірліктері. Бойға кіріп алып, сол жаман тірліктің бәрін істетеді. Адам соның жетегінде кетеді. Негізі аруақ дегенде серік қосу дейді, осы туралы не айтасыз? Енді ол көбісі жаңағы біздің имамдар нелер мынау араб жақтан білім алады. Сол кісілердің айтуы бойынша ол сол түсінік. Ал біздің өзіміздің қазақтың дүниесінде ол әруақ деген баяғыдан бар. Әруақ жауға әруақ деп шапқан. Қолдасын деп бар. Әруақ қолдасын, әруақ желесін, жебесін. Аллам жар болсын дейді, әруақ қолдасын дейді.